жаз айлары ыстық күндерімен қатар жеміс-жидектердің көптігімен қуантатыны рас. Тұрғындар бұл уақытта түрлі экзотикалық жемістерді сатып алуға асығады. Алайда мұндай өнім денсаулыққа кері әсерін де тигізуі мүмкін. Осындай тауарлардың сапасын кім тексереді? Және дүкен сөрелеріндегі жеміс-жидектер қауіпсіз бе? Тілшіміз тарқатсын. Бүгінгі таңда қауіпсіз тағам өнімдерін таңдау бұл өмірлік қажеттілік. Осыған орай Павлодар қаласы санитариялық эпидемиологиялық бақылау мамандары азық-түлік өнімдерінің сапасы мен қауіпсіздігін көкөністер ішіндегі нитраттардың құрамын анықтау зерттеулерін өткізуде. Әдетте нитраттардың мөлшері өнімнің 1 килограмында 60 миллиграммнан аспауы керек. Павлодар қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасының мамандары ұлттық сараптама орталығының қызметкерлерін бірлесіп, айлық аясында рахмет базарына қауіпсіз өнім таңда акциясын өткізді. Зертхана қызметкерлері көкөністер мен жемістерді экспресс әдіспен нитраттардың мөлшерін тексерді. Зерттеу нәтижелері бойынша нитраттардың артық мөлшері анықталмаған. Өсімдіктерде нитраттың болуы қалыпты жағдай. Себебі олар ағзада азот көзі болып табылады. Бірақ олардың жамадан көп болуы адамдар мен ауыл шаруашылық жануарлары үшін зиянды. Біз тексерген базардың кәсіпкерлерінің айтуынша көкөністер құрамы таза. Зиянсыз. Зат жоқ қой ішінде кім айтады оны? Табиғи өнім өсіп жатыр. Сарыағаштың минералды суын ішіп жатыр. Капсулалары солар сіздер жеп жатырсыздар. Бәріміз біз де жеп жатырмыз ғой. Облысқа көкөністер мен қарбыздар Қазақстанның оңтүстік өңірлерінен жеткізіледі. Тиісті өнім зерттеулерден өткізіліп, арнайы сертификаттарға ие. Мамандардың айтуынша, улану оқиғалары тұтынушылардың қарапайым гигиеналық талаптарды орындамауынан орын алады. Свежая продукция, да, полностью сертифицируется. Көкөністердің барлығы тұтынуға жарамды, толығымен сертификатталған, яғни құжаттар да бар. Әр кезең сайын балғын жаңа көкөністерді алып тұрамыз. Обязательно при документах, при наличии документов проверяется карантинный досмотр. Сырт елдердің көкөністерінен өз еліміздің отандық өнімнің сапасы жақсырақ дейді кәсіпкерлер. Қай жақтан келмесін, олар алдымен толық тексерістен өтуі тиіс. Ну, таких случаев у нас как бы не бывает. Негізінен бізде ондай жағдай сирек кездеседі. Өз басым алдын ала келісіп аламын. Шетелден, мысалы Қырғызстаннан қыс бойы 40 қабат алып отырамыз. Сапасы жақсы. Бірақ қала тұрғындары жеміс-жидектер мен көкөністерді осы уақытта сатып алуға асықпайды. Қарбыз мысалы әлі сезон емес, оны біраз қорқамыз алуға. Енді ол уақыт келген жоқ деп ойлаймын әлі. Мен өзі қарбыз осы жақта тұрғаннан өзі август, сентябрь кезде бірақ аламын. Жүргізілген сараптама нәтижесінде жеміс-жидектердегі нитраттар мөлшері нормаға сәйкес болып шықты. Мамандардың сөзінше, піскен жидектерді тұтынар алдында жақсылап, жуып тазарту қажет. Салтанат Бауыржанқызы, Арман Якубов, Ертіс ақпарат.